Терскелік ауыл балалары Алматыда Айқанат олимпиадасына қатысып жатыр. Сайыстың финалдық кезеңіне 40-қа жуық ұл қыз аттанған. Оларды жақындары жуырда темір жол вокзалынан шығарып салды. Жеңімпаздар Бурабайдағы Айқанат мектеп-интернатында тегін оқиды. Қалғандары олимпиаданың 3 жылдық дайындығына қатысады. Айқанат көп балалы және толық емес отбасылардан шыққан балаларды қамтитын әлеуметтік білім беру жобасы. Жоба нәтижесінде оқушылар қазақстандық және шетелдік университеттердің грант иегерлері атана алады. Бізге Айқанат көптеген мүмкіндік береді және көптеген достарды табуға және саяхаттауға көмектеседі. Өзімнің көңіл күйім өте жақсы, себебі үшінші турға өту ол барлығының қолынан келе бермейді деп ойлаймын. Және де Айқанат ол адамдардың, барлық балалардың армандарын орындалатын мекен деп ойлаймын.